Мен Макс Макс және достар, бүгін біз Brawl Stars ойнайтын боламыз. Міне, достар, біз бір ойында болсын ойнаймыз. Ой, не болып кетті? Мінекей, біз ойынға кіріп жатырық. Айкош деген вообще неге қатты бүтілген. Жақсы, ендеше біз Дэрилмен ойнайық, бұл басқа адаммен ойнайық, мысалы, Эдгар деген сияқты. Біз вообще қай жақта ойнағанымызды білмедім. Йо, давай осы жаққа. Біз бір екі рет ойнаймыз, немесе жеңеміз, немесе жеңеміз. Қайсы деп ойлайсыңдар? Үшін лайк басыңдар. Қайсысы болады десе, сол тамаша адам. Және, достар, лайк басып, коммент жазуды ұмытпаңыздар. Кейбір адамдар маған тіркелмейді екен, соның кесірінен мен кәдімгідей жынданып кеттім. Өйткені өзіне тіркелмейтін адам сені қолдамайды ғой. Оны кім біледі, достар? Соны комментке жазып өтіңіздер. Біз қазір ортқа ұшып баратын боламыз және де навсегда жеңетін боламыз. Порталға кіріп кеттім, достар. Мен мына жерді жеңіп жатырмын. Керемет прикол, достар. Біз Эдгармен өте тамаша ойнап отырмық. Так, мен Саша ше, Саша. О, жоқ, о, жоқ, о, жоқ, о, жоқ, о, жоқ, о, жоқ. Қаш, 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 қаш! Сәлем, достар! Мен қасымда Арука ник, ой, Арука kz деп кеттім. В общем, сен каналының атын айтып жібер. Арука kz. Ендеше, достар, оның каналына да қолдап, тіркеліп кетейік. Сонда ол қатты қуанып қалар еді және де өліп қалушы едім. Сен де екен ғой, Серж. Достар, біз жеңеміз, ура! Сөйтіп біз жеңеміз ғой. Я жеңіп, мен өзім де білмеймін. Көз айтады екен, достар. Ендеше, достар, біз мына жақта ойнайтын болайық. Достар, біз уже ойнап бастап жатырық. Жақсы, мен уже онда видео түсіріп жатырмын, сондықтан да сен де видео түсірсеңші. Жаңа түсірмей қоямын ғой кейбір. Маған тіркел. Я тіркелемін. Сен маған тіркелдің ғой. Так, а, қаш, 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 қаш! Видео түсіріп жатыр ей. Так, қаш, қаш! Шошып кеттім, достар. Не? Мен үндемей тұрамын. Нормально есепте, бірақ та нормально тапсың. Мәше, оңба, достар, осы динамит ұнамайды маған. Бүйтіп лақтырады да, сосын не істей алады, жетпей. Вот менің досым не, Мортис па? Мен вообще байқамаппын, Мортис екен менің досым. Неге мен байқамаймын? Өйткені мен сөйлесемін достарыммен. Ал достарым олар да ютубер деп ойлаймын. Сол ойлаймын енді. Екеуміз екі жаққа ұштық қой. Екі. Айтпақшы, достар, соңғы кездері ойындар видеосы сондай сирек болып кетті. Неге дейсіздер ма? Себебі мен видео түсіруге еріндім. 3 ай бойы еріндім, достар, видео түсіруге. 3 ай бойы. Сәлем, сәлем, достар! Қалайсыздар? Мен инстаграммен жұмыс істеймін. А, қаштым. Инстаграм жоқ деген осы қыздың. Шаблондар. Ол. Осы маған тиген. Ой, ұрып Мейір, ең бастысы кубок алдық, ең бастысы кубок алдық. Мен Эдгармен ойнап көрейін. Блин, видео түсіріп жатырмын, видео біткен соң ойлайтын шығарсың. Мен түрлі ойындар және Инстаграм туралы, өзім туралы челлендж, сұрақ бәрін түсірген. Ол кісілер маған сұрақ қойдыңдар, бәрін сендер осыны көрдім, бірақ одан да шыққан жоқ. Қалай болғаны осы шаблон менде. Достар, біз тарамен ойнайтын боламыз. Мен қара мынандай көшем. Ей, өтірік көшме. Өтірік бұл. Так. Біз. Ха-ха. Сол. Бұл батарея. Бұл видео монтаждауға жетеді. Монтажда салуға. Так, мейір мен өтірік қандай. Достар, неге жақында қатты атушы еді ғой, мен жақында тұрып. Және де біз, достар, ұтылатын сияқтымыз. Себебі Динамайк самый-самый черт. Так, достар, бүгінгі видеоны осымен аяқтау керек деген ойдамын. Достар, келесі жолы мен Аман Кастанда видео түсіремін, егер уақыт болса. Ал достар, сіздермен бірге мен болған Майкс Макс. Сәттілік, бәріңізге сәттілік, сау болыңыздар.